Кеш жарық мақсат, депутаттар үкімет мүшелеріне неге қатты ашуланды? Кеш жарық асқар, бюджеттің дұрыс игерілмеуін 11 жыл бойы талқылаудан депутаттар әбден жалыққан сияқты. Тіпті былтырғы салықта 66 миллиард теңгеге азайып кетіпті. Ал шенеуніктер мәжілісмендердің қарша жауған сауалдарына жауап бермек түгілі залдан шығып кетті. Сонымен бүгінгі отырыстан қай министр қашып кетті? Ұлттық компанияларда кімнің балалары 2 миллион теңгеден жалақы алып жүр? Бұл сауалдардың жауабы астаналық әріптесім Гүлбан Оңятқызының бейнематериалында. Бір үйдің балаларындай болып кеткен депутаттармен отырысқа түгелі келген министрлер кабинеті мүшелерінің бүгінгі көңіл-күйлері керемет. Вице-премьер Бақытжан Сағынтаев тіпті басын иіп амандасып мәжілісмендерге құрмет көрсетті. Бірақ көңілді басталған отырыстың күйін есеп комитетінің былтырғы жылғы бюджеттің игерілуі туралы есебі бұзды. Қанша талқылап үкімет бірнеше мәрте өзгерткенімен кіріс толық орындалмаған, салық 66 миллиард теңгеге азайған. Ал президентке мақтанып көрсетті. Инновациялық жобалардың 500-ге жуығы толық жұмыс істемейді. Депутаттар мемлекеттің қыруар қаржысын жұмсап, көзбояушылық үшін ашып, артынша жабылып қалатын мұндай жұмыстарды театрдағы спектакльге теңеді. Кейбір жобалар, мысалы, театрдағы спектакльдер секілді, ашылатта қолшапалақтап қайта жабылады, сонымен бітеді. Ал Самұрық Қазына сияқты ұлттық компанияларда жұмыс істейтін топ менеджерлердің санын қысқартуды депутаттар тағы қайталады. Тіпті миллиондап жалақы алатын қызметкерлерді түкке тұрмайтын байғұстар деп атаған мәжілісмендер олардың мықты маман екеніне күмән келтірді. Вице-премьер Сағынтаевтан мемлекеттік қызметкерлерден жоғары айлық алатын қызметкерлердің артықшылығын айтып беріңізші деп сұрады. Вы были там сами? Посмотрите, кто там работает. Вчерашние выпускники Балашака, близкие родственники и так далее, которым еще оплачивают даже бассейны, оплачивают ворк-класс. Бедолаги, переработались они там, получая по 1,5 миллиона заработную плату. Ал депутаттар осылайша 11 жыл бойы игерілмеген бюджетті талқылаудан жалықтық деп шулап жатқанда, жауапты шенеуніктер залдан ақырындап шығып жатты. Бір-екі сауалға ғана жауап берген ұлттық экономика министрі Ерболат Досаевтың кетіп қалғанын көрген спикер Қабиболла Жақыпов үкімет мүшелерінде неге тәртіп жоқ деп ашуға мінді. Тіпті бюджет мәселесін күн тәртібінен алып тастайық, ал министрлер шашаса демалып, Кәрім Мәсімовпен қайта талқылап келсін деді. Я смотрю, некоторые выходят, уходят. Вообще, может быть, снять этот вопрос сегодняшней повестки дня и вас отпустить другим делом заниматься. Смотрю, этот Досаев куда-то делся, второго нет. А? Че, не, подождите. Ну, товарищи, извините, ну, готовьтесь, давай другой день во главе с Масимовым. Осылай деп шулаған депутаттар бюджет мәселесін бәрі-бір бүгінгі күн тәртібінен алған жоқ. Қазынаның қаржысын ұқсат алмай жүрген үкімет мүшелерінің жұбатуынан жалықтық дегенімен де соңына таман жұмсарып кетті. Тіпті министрлер екінші рет қайталамасын дегендей жылы шырай білдіріп, бүгінгі есептеріне бір ауыздан қолдау білдірді. Гүлбан Оңятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.